Сайға гүлісінде абзалдың еңбегін жоққа шығару адамгершілік пе? Өмірхан Алтынмырзаға жауап. Астанадан алыста екі үш апта ем алып жатуыма байланысты интернетке кірмей қалып едім. Үкімет ауысып кеткеннен бастап талай жайттар орын алыпты. Оның ішінде Сайға гүл мәселесіне байланысты маған да біраз әңгіме айтылып, біреулер жырғап қалып жатыр екен. Енді толық жауап берудің реті келіп тұрған секілді. Қазақ елінен паразиттеп қашып келген Сайға гүл Сауытбай өзін Жаркенттегі сотта Қытайға жібермей алып қалған алғыр адвокат Абзал Құспаннан бас тартқанда шын жанашырлары шырылдап кеткен еді. Сол кезде менің газет емес, сайт емес, әлеуметтік желі емес, WhatsApp-тағы тілектестер тобына жариялаған Сайға гүл Абзалдан айырылған күні Сайға гүлден де айырылып қалмайық деген, кейін Facebook-тағы парақшамдағы Сайға гүл тағдырын саудаға салмайық атты жазбам жалпы халықтық талқылауға айналып кетіпті. Менің қателігім тілектестер тобына Германияда қандасымыз Өмірхан Алтынның Сайға гүлдің елде қалуын шешкен шетелдік халықаралық ұйымдар деген видеосын салған Сергейжан Біләшелі болған соң видео алдындағы менің атымды жазбаса да менің жоғарыдағы Абзалдың еңбегі туралы постыма қарсы жазбанында сол жазған екен деп қалғаным. Сонымен Өмірхан Алтын екеуінің бірлескен жауабы ретінде қабылдадым. Сөйтсем ол қыжыртпаны жазған жолдан қосылған Жолымбет Мәкіш деген екен. Сол кезде белгілі режиссер Еркін Рақыштың Өмірхан Алтынның айтқандарына қарсы дәлелді жауабы өз парақшасында жарияланды. Мен Еркін Рақышты қолдап өз пікірімді жарияладым. Содан соң ем алуға кетіп қалып, бәрінен хабарсыз қалыппын. Сонымен Германияда қандасымыз Өмірхан Алтынға Еркін Рақыштың посты да тіпті оған жазған менің пікірім де қатты ұнамай қалыпты. Оның бұл туралы видео жауабын бүгін көрдім. Өмірхан бауырының жауабында оның менің сөзімнен кінәрқалағандай шырылдап тұрғаны анық байқалады. Оның өзі, оның жаны шын мазасызданып жатқан кейбіреулер секілді ойын емес екенін білдіреді. Оның үстіне Өмірхан Алтынды ең көп жариялап насихаттаған Қазақ Үні газеті мен Қазақ Үні ұлттық порталы екенін ол кісі жақсы біледі деп түсінемін. Мен сөзімде азаматтық пен адамгершілік туралы айтқанымда оны тек Өмірхан бауырыма байланысты ғана айтқан жоқпын. Жалпы қазіргі қалыптасқан тенденцияға байланысты айтқанымды сөз түсінетін қазақтар айқын түсінді деп үміттенемін. Алдымен Өмірхан бауырымыз еркі дырақшыға қарсы еркін көсіліпті. Одан соң кезек біз пақырға келіпті. Екраннан екпін деп саусағын қайта-қайта безегенде Еуропаның зиялысы емес, біздің ауылдың бір кәдірі еске түсіп кете береді екен. Өмірхан Алтынмырза, сіздің айтуыңызша Қазақстанда болып жатқан Сайға гүл соттың тағдырын тек қана шетелдік халықаралық ұйымдар шешкен болса, қазақ қызын Қытайға бермейміз деп дүр көтерілген қазақ халқы не істеп жүрген сонда? Адвокат Абзал Құспанның қандай алапат еңбек еткенін де ел жақсы біледі. Үш жарым сағат ұшатын сонау Оралдан талай ұшып келіп жүрді. Оның Алматыға алғаш ұшып келе жатқанын маған түнгі 3-4 шамасында Сергейжан Біләштің өзі айтты. Себебі Сайға гүлдің күйеуі Уәли құқық қорғау органдарынан қорқып қарсы болып отыр екен, тулап отыр екен. Күйеуін қайтсеңдер де көндіріңдер деген болатынын мен сонда. Абзал осының бәріне, еңбегіне де Сайға гүлден бір тиын да алған жоқ. Ол ұлттық мүдде жолында жанып кететін жалынды жігіт. Оған талай куә болғанбыз. Халықаралық ұйым керек болса, Сайға гүлді сауатты да жауапты білікті қорғай білген ұлтшыл заңгер Абзал Құспан Біріккен ұлттар ұйымының ана мен балаға отбасы қауіпсіздігіне жауапты халықаралық ұйымдарын іске қосып олармен байланыс жасады. Сайға гүл Сауытбайдың елде қалуына Абзалдың еңбегі жоқ деу үшін арсыз болу керек. Мен бұл жерде бұл сөзді сізге емес, жалпы айтып жатырмын. Бұл ұнасын ұнамасын кімге болса да айтарым осы. Сайға гүл соты кезінде қаншама халық кәрі жас демей шілденің шіліңгір ыстығында 350 шақырымдағы Жаркентке барып жүрді. Оларды ол жақта құдалары күтіп жатқан жоқ. Күні бойы сот ғимаратының алдында сандалып жүру оңай ма? Менің өзім Астанада болған соң әйелім Жәннат Мырзаны өз секілді желтоқсан ардагерлерімен қосып баламның жұмысын тоқтатып бір мәшіне етіп жібердім. Қасындағы әйел кісілердің кейбірінің жасы 60-тан асып кеткен. Олардың сот алдында сұхбат бергені Қазағының сайтынан видео бөлімінде тұр.
Жәнәт Абзал, Жәнәт Абзал Құспанның Жаханға сұрау салып, қайда жатқанын ешкім білмей қалған Сайрагүл Сауытбайдың Жаркент түрмесінде жатқанын туыстары арқылы анықтап, алғаш тауып берген адам. Мысалы, белгілі қоғам қайраткері Серік Сапарғали денсаулығына да қарамай, жаздың жап қапырығында өзі ғана бармай, Фейсбукта елді ұйымдастырып апарып жүрді. Сайрагүл тағдыры толғандырмаса, ол солай қайрат көрсетер ме еді? Маған сенбесеңіз, өзіңіз жариялаған видеоның астында пікірлерде сізге жауап отыр. Іздеп, алтын уақытыңызды кетіріп, әуе болмай қойыңыз, жариялай салайын. Өмірхан мырза, мен сізді сыртыңыздан сыйлап жүргенмін. Бірақ мына видеоны көріп таңғалып отырмын. Сіз ақылды адам бола тұрып, қалай Сайрагүлдің тағдырын ойыншық қыласыз? Ол деген жер мен көктің, өлім мен өмірдің арасында үлеулі тұрған байғұс әйел ғой. Ол айтатынның бәрін сотта бүкіл қалаға алдында айтты. Енді оны тағы да бірдеңеге итермелеу нағыз имансыздық деп есептеймін. Біләшұлымен бәрі түсінікті. Ол кез келген заттан өзіне пиарды керемет істейді. Оны тыңдасаң, бүкіл дүние жүзі соның аузында қарап отырған секілді. Жаңаөзен туралы пікіріңіз де қате. Ереуіл кезінде Еуропарламентте мәселе көтерілді. Тіпті мұнайшылар сонда барытпайтты. Жаңаөзенге Еуропарламенттің екі депутаты келіп кетті. Облыс әкімімен кездесті. Сонда Польшадағы депутат Ақтаудағы сотқа да қатысты. Тіпті әнші Стинг Астанаға концертке барудан бас тартты. Соның өзі сіздің ондағы жағдайды жақсы білмейтініңізді көрсетті. Сіздің сол кезде қазақ халқына Маңғыстауға қолдау көрсеткеніңізді неге еш жерден естімедік? Сөйлейтін үйім жоқ дейсіз. Бұл күлкілі сөз. Сіз Германия мен Қазақстанды шатастырған жоқсыз ба? Еркін Рақышевпен мен дос емеспін. Бірақ мына үш пікірді толық қолдаймын. Ал Абзал Құспан Жаңаөзен халқын қорғауға барған санаулы заңгердің бірі. Ол сынақтан өткен азамат дейді Серік Сапарғали. Әрине сіз айтқандай шетелдік халықаралық ұйымдардың әсерін жоққа шығармаймыз. Сіздің Еркін Рақышқа ежіктеп қайта-қайта айтқан сөзіңізде Сайрагүлді алғаш тапқан Серікжан Біләшұлы депсіз. Ал оған кім қарсы болып отыр? Серікжанның да Қыдырәлі Оразалының да Қытайда қазақтарды қорғаудағы еңбегін мен жақсы білемін. Серікжан Сайрагүл тағдырын алғашқылардың бірі ретінде де маған да хабарлаған. Содан соң Нұргелді Әбдіғани Абай Газет сайтында хабар жариялады. Мен Қазақ-Үні сайтында елім деп еңіреп келген қазақ әйелін Қытайға қайтару, ажалға айдау атты бір күнде 20 мыңдай адам оқыған өткір мақала жарияладым. Содан бүкіл халық үн қосып кетті. Ал Жаркенттегі сот кезінде белгілі тележурналист Сәуле Әбілдаханқызы тікелей эфир арқылы бүкіл елге хабар таратып, елдің еркін білдіріп отырды. Тап бір Ұлы Отан соғысы кезіндегі ел информбюродан левитант тыңдағандай күтіп жүрді. Бұған сенбесеңіз, 1 тамыз күні Сайрагүл Сауытбай соттан шығып келгенде Қыдырәлі Оразұлы мен Серікжан Біләшұлы бастаған атажұрттықтар Алматыда Алатау мейрамханасында атап өтті. Ең бірінші маған сөз берді, YouTube-та жүр. Сол тойдың видеосын көрсеңіз, менің осы айтқандарымды Серікжан Біләшұлы жақсылап тұрып әдемі айтып берген. Ал адвокатқа да көп нәрсе байланысты екенін Абзалдың әр қиын ұлттық мүддені қорғаған жеңістерінен де кешегі кінәсіз сотталып кеткен Гауһар Әлімбековасынан да аңғаруға болады деген сөзіме алғашқы видеоңызда Сайрагүлдің босауына ең алдымен тәуелсіз сот ықпал етті деген сіз енді биліктің айтқанымен істейтін тәуелсіз сот болса, онда сіздің айтқан адвокаттың қандай ықпалы болады? Бұл мәселеде сіздің айтып отырған адвокатыңыз не шешеді деп жауап қайтарыпсыз. Биліктің айтқанымен істейтін тәуелсіз сот деген сөзді де биліктің айтқанымен істесе тәуелсіз сот бола ма? Сөзді биліктің айтқанымен істесе тәуелсіз сот болады ма? Бұл жерде қай адвокатты айтып отырғаныңызды түсінбей отырмын. Менің айтқаным, егер Гауһардың адвокатының орнында Абзал болса, ақтап алар еді деген ой. Менің ол сөзімді кез келген адам қолына алады. Сонымен Сайрагүл мәселесінде сайрап отырған Өмірхан Алтынмырза кенеттен халықтың көзін аша жөнеледі. Ренжімесеңіз, мен сіздің ол кісі былай дейді. Ренжімесеңіз, мен сіз туралы бір мәселені айтып, халықтың көзін ашып берейін деп соғып жіберді. Ойпырмай дейтін ақ жағдай ғой. Тыныштық сақтап назар аударыңыздар. Бұл кісі не дейді екен? Сөйтсек, қысылғаннан қыз болдық дегендей басқа дым таппағасын, Сайрагүлге үш қайнаса сорпасы қосылмайтын банк мәселесі екен. Басында мен ойлап қалдым.
шетелдегі офшордағы миллиондарымды біліп қойып, халықтың көзін ашатын болды ғой деп. Бұл адамдар бәріне де бара береді екен ау. Кеше бүкіл қазақтың қабырғасын қайыстырған Астанадағы өртеніп кеткен 5 періштені сөз етіп отыр. Сондағысы, сіз сол қайғылы отбасының қарызын кешірген Каспи банкті жардама жасадыңыз деп тұр. Күлесіз бе, жылайсың ба? 5 періште қазасына қайғырмаған адам жоқ. Қаншама ақын жаны жылап жыр жазды. Соның ішінде ол оқиға туралы үкіметтен бастап министрлерді сынаған бірнеше мақала жазған менің жер бетінде періштеге жоқ орын атты жүректен шыққан жырымның алдымен аудиоға, кейін видеоға айналып, бүкіл елді күңірентіп кеткенін Германияның Саялы қаласында салқын үйде Қазақстанға компьютер мониторынан қарап отырған шенеунік қайдан білсін. Сіз олай біздің жанды жарамызға тиіспеңіз. Әрине, сіз түйсіксіз адам емессіз. Менің банк туралы не үшін жазғанымды жақсы біліп отырсыз. Бірақ бір отбасының ғана емес, бір елдің қайғысына айналған қасіретті бар болғаны жеңер ақ үшін пайдалануыңызды қалай түсінуге болады? 5 баладан тірідей айырылған қайғылы отбасының енді төбесінен 4 банк қарызы төніп тұрғанда кешірім жасаған Каспи банкке елдің бәрі риза болды. Жауыңа тіл емес ауыр қасіретті қайғыға душар болған отбасыға адамгершілік жасап, имандылық көрсеткен банк ұжымына қатты қуанға менің 5 баласы отқаранған отбасының қарызын кешірген Каспи банктен өзгелер үлгі алсын деген постымды біздің елде ешкім жарнама жасап отырсын деген жоқ. Өйткені олар шетелден шекесінен қарап отырған жоқ, қабырғасы қайысып қайғырып отыр еді. Өмірхан Алтынмырза, бұл қайғылы жайтқа арналған менің банк туралы жазбамды оқығанда жерден жеті қоян тапқандай қуана кеткенше астындағы пікірлерге бір қарап алмадыңыз ба? Басқаны білмесеңіз де, дүниежүзі қазақтар қауымдастығы құрылған кезден еңбек сіңірген қазақтың белгілі қызы Ботагөз Уатқанды жақсы білетін шығарсыз. Оның Каспи банкке рахмет, өз тараптарынан қайғысына ортақтасып, аз да болса көмек беріп жатыр деп қуанғанын оқыған жоқсыз ба? Елімізге белгілі журналист Өмір Есқалидің азаматтық, басқа банктер неге үнсіз, бір ғана банктен алу мүмкін емес дегенін, Роза Боқаш қызының адамдардың қиналғанға сүйеу болып, біреудің қасіретін өз қайғысындай бөлісуі азаматтық немене деп ризашылық білдірген оқымадыңыз ба? Сонда бұлар да банкке жарнамалап жатыр ма? Әрине оқымайсыз. Өйткені мынадай халықтың көзін ашатын тырнақшаның ішіндегі фактіні көргенде өз көзіңіз ашылмай тұманданып кеткен шығар. Ал сол банк қарызын кешпегенде ол қаржы қайғылы отбасының мойнында тұра беретін еді ғой. Жоқ, сіз төлеп беретін дедіңіз. Төлеуіңіз онда қалған 3 банкінің қарызы болу керек әлі. Егер ол банктерде қарызын кешіп жатса, мен тағы да мақтап жазып жарнама жасаймын. Кір терезесінен қараған адам сырттағының бәрін лас деп ойлайтынын ұмытпаңыз. Ал сіз қадап айтқан ұлттық мүддеге келсек, кімнің қандай еңбек сіңіріп жатқанын өзіңіз айтқандай бір Алла мен халық қана біледі. Өмірхан Алтынмырза, сіздің дүниежүзі қазақтары құрылтайында елбасыға Қытайдағы қазақтардың мәселесін жеткізгеніңізге ризашылық танытып, ол туралы ең көп жазған қазақ үні газеті болар. Ал Қытай қазақтары тағдырымен мен қазір емес, осыдан 13 жыл бұрын 2006 жылдан айналысып, парламентте де талай көтерткізіп келемін. 2006 жылы Үрімшіге іссапармен барған сол кезде оңыз Қазақстан облысы әкімінің бірінші орынбасары Ислам Әбішевтің ұсынысымен мен Үрімшіге арнайы барып, сондағы Қазақстан елшілігі консулдығының қазақтардың елімізге келуге виза алуының қиындығы, ондағы қалыптасқан келеңсіздіктер туралы зерттеп, қазақ үні газетінен мақала жазған болатынмын. Ол мақаладағы мәселе туралы сол кезде Ақ жол партиясы төрағасы Әлихан Бәйменов парламентте депутаттық сауал жолдаған еді. Нәтижесінде Үрімшідегі 2 адамдық консулдық тағы 4 адамға ұлғайып, консулы орнынан кетті. Содан бері санағанның өзінде қазақ үні газеті осы уақытқа дейін Қытайдағы қандастарымыз туралы, жалпы оралмандар туралы 100 шақты материал жариялады. 2017 жылы 11 мамырда Астанада Ақ жол партиясында өткен латын әліпбиіне өту туралы жиында Атажұрт ұйымы төрағасы Қыдырәлі Оразұлы мен академик Советхан Ғаббасұлы қатысып, алғаш Қытайдағы қандастардың қамалып жатқанын мәлімдеді. Бұл мәселе қазақ үні газеті сайтына жарық көріп, Қытайдағы қапастағы қазақтар туралы мәлімет алғаш баспасөзде жарияланды.
2017 жылы 1 желтоқсанда Бейжіңде өткен әлем саяси партияларының бірінші форумында Ақ жол партиясы төрағасы мәжіліс депутаты Азат Перуашев екеуміз Қытайдың мемлекеттік төрағасы Си Цзиньпинге жазылған Қытайдағы қамалған 112 қазақтың тізімі бар хатты тапсырдық. Бұл хатты біз Бейжіңге жүрер алдында маған Атажұрт ұйымы басшылары Қыдырәлі Оразұлы мен Серікжан Біләжұлы әкеп берген еді. Сондықтан да менің өткенде қазақ зиялыларының Атажұрт жайлы жазылған ашық хатына қол қоюдан бас тартқаным. Бұл Қытайда қазақтар тағдырына халықаралық деңгейде араласудың алғашқы қадамы болды. Ол үлкен резонанс туғызып, қоғамдық қозғалысқа ұласты. Сол біз хат тапсырған кездің өзінде олардың ішінде 27 адам сотталып, оның екеуі өліп кеткен екен. Хат тапсырылғасын сотталғандардың төртеуі шыққан, ал саяси лагерьдегі 83 адамның 75-і шыққан. Сонда 112 адамнан 79 адам шыққан болды. Оның 17-сі Қазақстанға оралды. Яғни тізімдегілердің 75%-ы бостандыққа шыққан. Бұл жақсы нәтиже деуге болады. Біздің ісіміздің жемісі деуге болады. Оның бәрі сізге де елге де белгілі әрине, бірақ бізде басқа планетадан келгендей сіз не бітірдіңіз деп дейтіндер көп. Соларға айтып жатырмын. Өмірхан Алтынмырза, біз бүкіл әлемде бәріміз бір қазақ болғасын, оны өз жеке мүддемізге байланысты бөліп жармай ұлттық мүддеде қарастыруымыз керек. Біз үміт күткен шетелдегі біз секілді еркін ойлы сіз секілді еркін ойлы бауырларымыздың ел күткеннен тыс бір жақты болып кетуін қаламаймыз. Сіз қыңырдың емес, қырықтың ойымен санасуыңыз керек. Бірлік бар жерде тірлік бар екенін ұмытпайық. Сыйласып жүріп біраз жерге барып қалғанымыз үшін артық кеткен жерім болса кешірім сұраймын. Бақсам бақ екен дегендей мұның бәрі жолдыбайлардың араға шоқ тастап екі араға күл тасуынан басталған екен. Тұмсығын тықпайтын жері жоқ, иісшілдігіне ит жетпейтін бұл немелерге не жетпейтінін түсінбедім. Әлде мәселе бұл тақырыпта емес, мүлде басқа жақта ма? Оны да анықтап алсам емес шығар. Қазыбек Иса, Қазақ үні газеті.